Армысыздар, жетті арнасында қортынды жаңалықтар. Студияда Мадина Берқызы, сурда аудармада Айгүл Жұмаш қызы. Алдымен аңдатпа. Еңбекші Қазақ ауданды Қызыл судан келер қауіп сейілді. Жағдай жауаптылардың бақылауында. Оңтүстіктегі өзге аудандарда да су басу қауіпінің алдын алу бойынша жан-жақты жұмыстар жүргізіліп жатыр. Райымбек ауданда жұмыспен қамту орталығы 166 адамды қайта оқыту курсынан өткізеді. Осы орайда Саржас кәсіптік техникалық колледжі жаңа мамандықтар бойынша білім беруді қолға алмақ. Қажетсіз қалған заттарды іске жаратудың хас шебері. Талдықорғандық жас өнертапқыш Никита Поддубновтың ойлап тапқан дүниелері кім-кімді болсын қызықтырмай қоймайды. Еңбекші Қазақ ауданындағы елді мекендерді су басу қаупі сейілді. Төтенше жағдайлар қызметі су ағатын арықтарды аршып, айналысатын мықтап бекіткен. Су тасқының алдын алу бойынша жан-жақты жұмыстар жүргізді. Қазір жағдайды жергілікті әкімдікпен жауапты мекемелер барынша бақылауда ұстап отыр. Бәйтерек ауылындағы ауласын су басқан үш отбасының бірі Намазбаевтар. 23 ақпан күні кешкі сағат 6-лар шамасында саяжай тұрғындарын еріген қар суы әбігерге салған. Дәл осы кезде жедел қимылдаған төтенше жағдай қызметкерлері су ағарды тазартқан, жағалауын биіктетіп тасқынды бөгеуге кіріскен. Өрт сөндірушілер мен еріктілерде есік алдындағы және үй ішіндегі суды техника көмегімен сорып сыртқа шығарған. Ағып кеп арнадан тасып біздің үйге кіріп келе жатқан кезде әкімшіліктен тарапынан төтенше жағдайдан кісілер келіп, бөгеттер қойып, үйімізді құтқарып, су ауладағы судың бәрін пожарный службалар кеп шығарып, сорып, насоспен каналға тастап, көмектесіп жатыр. Көршілердің бәрі ырза, ешқайсына кірген жоқ. Бәрін оуыремен шығарып алды. Қаңтарда болған қатты аяздың салдарынан қатып қалған жер тоңы жібімей жатып, күн күрт жылынды. Сөйтіп жерге сіңбей көлкіп аққан су арыққа сыймады. Жалпы жайылған сумен күреске аудан бойынша 70-ке жуық техника жұмылдырылып, 500-ден аса адам күші тартылған. 1,5 мың мешоктай кетті қаптай инертті материал салып, ручную салып, қолмен тасып, соны укреплять етіп, сонда жұмыстар істедіген. Мехачистка канала болды кетті 300 метр республиканский трассамен, арғы жақпен 200 метр, общий кетті 500 метр болып тұр ғой. Мына көріп тұрғандарыңыздай, мына су келіп, тасып жатты. Мына жігіттердің рахмет, мына бөгетті қоймағанда үйіміз есік алымызда алып кететін еді. Енді мына қатер жоқ. Еңбекші Қазақ ауданында 79 елді мекен бар, соның 60-тан астамына су басу қауіп төнген. Дегенмен алдын алу шаралары жасалып жатыр. Бар жоғы 29 үйдің ауласына су кірсе, 7 үйдің ішіне ғана су кірді. Бірақ кірген сулар дер кезінде сорынып алынып, бірде бір қираған ғимарат, бірде бір үй болмады. Тасқын судан келетін қауіп бүгінгі күнде жоқ. Әр округте аудан әкімшілігінде тәулік бойы кезекшілік ұйымдастырылған, жаңағы қауіпті учаскелерге бүгінгі күнде посттар қойылған, дер кезінде ақпараттар түсіп, мониторинг жасап, барлық күшті жаңағы су аққан жерге жіберіп отырамыз. Бүгінгі күнде ешқандай қауіп жоқ. Бір айта кетері, аудан аумағында үлкенді кішілі 43 үлкен су қоймасы бар. Сондай-ақ Есік, Түрген, Шелек, Талғар өзендері де осы аудан арқылы өтеді. Мамандар бұл өзен көлдердің де су деңгейін бақылауда ұстап отыр. Құрманжан Қасымжанұлы, Ерболат Антелов, Жетісу арнасы. Арық бойын бітеп, заңсыз үй салған тұрғындар кінәсінен Қарасай ауданына қарасты Қырғауылды ауылын су басты. Күн жылғанның үш күнінің ішінде жоғары автожол бойында орналасқан үш көше көлге айналып, елді мекенге су жайылған. Толықтырып, тілші тарқатады. Емхана маңындағы Ақтерек пен Алматы көшелері күн жылынғалы көлге айналды. Жоғарыдан аққан топан су сарқырап аулаларға кіріп, халықты әбігерге салды. Тіпті 3-4 үйдің жертөлесіне сарылдап су кіріп, үй иелеріне қолайсыз жағдай туғызуда. Біз не істейміз сонда? Біздің қолымызда не келеді? Бізде анандай табиғаттың апаты болып жатқанда біздің қолымызда не келеді? Егер де өзіміздің мына жерден шығып жатқан су болса, бірден істеуге болар еді. Міне көршілердің бәрі жүгіріп жүр, көмектесіп бір-біріне. Басқа ешқандай қолымыздан шара келмейді, отырмыз міне. Ана подвал ішіндегі продуктымыз түгел, киім кешек түгел бітті. Былтыр да сондай болған. Біздің көшіп келгенімізде 3-4 жыл болды, бұндай жағдай болмаған. Бұл былтырдан бері қайталап жатқан жағдай. Біз баратын жерге бардық, айтатын адамдарға айттық. Ешқандай пока ештеңе болып жатқан жоқ. Міне 2 күн осы міне подвалдың бәрі су. Мына көрші участок, адам жоқ әлі. Көшіп келген адам жоқ. Іші толы су. Бұл жер сай. Сай жыл болғандықтан ол жерге бәр су сол жерге жиналып жатыр. А мынаны теспесек қазір ол забор құлайды бер жақ қарата.
Көпшілікпен жүріп көргеніміз, қос көшенің үстіндегі бұрынғы арық жолын тұрғындар қамалдар салып жауып тастаған. Ол аз десеңіз, тау етегінде тұрса да, су басқан аулалардың бәрінде арнайы арық жоқ. Кейбір үйлер қызыл сызық үстін басып, заңсыз салынған дейді мамандар. В данном случае имеет место самовольного строительства без проектно-сметной документации. Мына жерде қарасаңыз, үйесі үйді еш құрылыс сметалық құжаттамасыз өз бетінше салған. Салдарынан көріп тұрғандарыңыздай су үйіргесін қажап ағып жатыр. Арнайы су ағар жоқ. Талап бойынша көршінің шекарасынан кем дегенде 1,5 метр қалдырып, үй салу керек. Жалпы қызыл сызықтан 3 метр, магистралды жолдан 6 метр аралықты сақтау керек. Төтенше жағдай қызметкерлерінен бөлек суды бұрып өз тұстарынан қарманған тұрғындар бұл мәселені жергілікті билікпен бірлесіп шешуді көздейді. Көршілер қарсы емес, егер біз жаңағы лоток дейді, арық қазып көше арқылы өткізуге жаңағы шешім тауып беріңіз десек, әкім айтады, оны тек облыс жақ, жоға жақтан ғана шешеді. Ал енді сонда біз жыл сайын осы проблеманы шешетін жол іздемейміз бе, бір-бірімізді кінәлағаннан дұрыс па? Бізде мысалы көршілердің бәрі жаңағы арық қазуға, тағы басқа да проблемалар шешуге, қаржы жағынан көмектесуге дайын тұрмыз. Бірақ бізге енді облыс жақтан қандай қолдау болады мемлекет тарапынан? Соны жабылып отырып, ортадан шештік деп отырмыз. Жазира Исаева, Аманжол Жөнкешев, Жетісу телеарнасы. Бүгін облыс әкімі Амандық Баталов оңтүстік өңірдегі Қарасай, Жамбыл және Талғар аудандарына барып, ерген қар суынан зардап шеккен елді мекендердің жағдайымен танысты. Тұрғындармен жүздесіп, қызыл судың алдын алу бойынша қолдан келген барлық шаруа атқарылып жатқанын айтты. Арықтар қаздырып, ерген қар суын елді мекеннен басқа жаққа бұру туралы тапсырма жүктеген. Жауапты мекемелер күн-түн демей жұмыс істеп жатыр. Соның арқасында ауылдарға айтарлықтай қауіп төніп тұрмағанын жеткізді. Бұл жөндегі материалды ертеңгі жаңалықтардан көре аласыздар. Алакөл ауданы аграрлық саланы дамытумен қатар өндірісті өркендетуге көшкен өңір. Былтыр ауыл шаруашылығында 33 миллиард теңгенің өнімі өндірсе, өнеркәсіптегі табысы 8 миллиард теңгеге жеткен. Бүгін өңірлік коммуникациялар алаңында аудан әкімі Әлібек Жақанбаев жылдық жұмысын қорытындылап, алдағы жоспарлармен бөлісті. Биыл аймақта әлеуметтің әлеуетін көтеретін бірнеше жоба іске асады. 10 000 бас ірі қара соятын ет өңдеу комбинат ашылады. Көлбай, Үшбұлақ, Жыланды ауылдарында орталықтандырылған ауызсу жүйесі ретке келтіріледі. Туған жер бағдарламасы аясында құны 1 миллиард теңгеден асатын 14 жобаға кәсіпкерлер демеушілік жасамақ. Сонымен қатар көптен күткен Талдықорған Өскемен және Шарал Достық бағытындағы күре жолдардың құрылысы биыл басталады. Ал Достық станциясында 1,5 гектар жер бөлініп, индустриялық парк салынбақ. Онда 10 шақты кәсіпорын орналасады. Әкімнің айтуынша, өңірде туризмнің дамуы қарқынды. Былтыр көлге 750 мыңнан асадан келіп тындыққан. Соның арқасында 3,5 миллиард теңгеге ақылы туристік сауықтыру қызметі көрсетілді. Биылғы жоспар одан да ауқымды. Туризм саласын дамытуға нақты бағдарлама бар, тапсырыс бар, мемлекеттен қолдау бар. Сондықтан біз осы туризм саласын дамытқанға жағдай жасап, бір жылдың өзінде, былтыр жылы 19 жаңағы нысан қолданысқа берді. Бір күнде 1200-ден артық адамды қабылдайтын. Биылғы жылда осындай үлкен 10-ға жуық осындай демалыс орындарын ашсақ деген жоспарымыз бар. Сарыжаз кәсіптік техникалық колледжі жаңа оқу жылында жаңа бір мамандықты оқытып бастайды. Сондай Райымбек аудандық жұмыспен қамту орталығы арқылы өткен жарты жылдықта 166 тұрғынды 3 айлық қысқа курстан өткізген оқу орны биылға тағы тапсырыс алып отыр. Елбасының 4-ші өнеркәсіптік революция жағдайындағы дамудың жаңа мүмкіндіктері жолдауының 7-ші бағытын басшылыққа алған колледждің бүгінгі тыныс-тіршілігі жайлы тілші бейнематериалында. Саржаз кәсіптік техникалық колледжі 1959 жылы құрылған. 600 орындық нысанда кезінде фермер шаруашылығы дәнекерлеу ісі, есептеу техникасы мен бағдарламалау және автокөлікке техникалық қызмет көрсету мен оны пайдалану мамандықтары бойынша 1200-ге дейін бала оқыпты. Оқу өндірістік шеберханалары да жатақханасы да бар оқу орнында қазір 160 жеткіншек білім алады. Соның бірі Ақжол Қызайбай. Автослесар мамандығын 3 жыл оқып үйренген бозбала жұмыссыз қалмайтынына сенеді. Бұл жерден біз көліктің моторын шашып құрау, маған керек нәрсенің бәрін үйрен. Мамадам бойынша бір жерге жақсы бір естоғама бір жерге жұмысқа тұрсам деймін. Колледж басшылығының айтуынша 60 жылға жуық тарихында түлектердің ешқайсысы далада қалмаған. Мәселен, былтыр бітіргендердің 80% жұмысқа тұрған. Ауылдағылар шаруа қожалықтарына, ал Алматыға аттанғандар түрлі нысандарда дәнекерлеуші автослесар болып орналасқан. Колледжде келесі жылы тағы бір мамандық ашылмақ. Электрик мамандығына келесі жылы ашып атқан, соған 10 миллион теңге ақша сұрап отырмыз. Енді береді деген үміттеміз, беріп те қалар. Соны нетіп базамызды жасап алсақ,
келесі жылға бізде бір мамандық ұзыдайын болады. Оған қадыр мамандар жетті. Біз былтырғы жылы 166 адам 3 айлық курс 7 мамандық бойынша дайындап шықтық. Биылғы жылға тағы да 165 адам беріп отыр. Жұмыспен қамту орталығы осы наурыз айынан бастап қолға алып сол мамандықтар бойынша тағы да оқытамыз. Саржас колледжі Шалғайда жатса да ауыл шаруашылығы мамандарын даярлауға мүмкіндігі зор. Облыстық білім басқармасының көмегімен соңғы жылдары оқу ғимараты мен шеберханалар күрделі жөндеуден өтіп, өндірістік базасын нығайды. 20 миллион теңгеге жаңа техникалар сатып алынып, оқушылар игілігіне берілді. Жазира Исаева, Аманжол Жүнкешев, Жетісу телеарнасы. Келесі бейнематериалдың кейіпкері Надира есімді оқушығыз. Ол 1,5 жасында Қытайдан келген. Бүгінде 15-ке толды. Бірақ Қазақстанның еш жерінде тіркеуде жоқ. Қолында тек Қытайда туғаны жайлы куәлігі бар. Осы күні Панфилов ауданының Шолақай ауылында тұрып жатқан Надираның ата-анасы қызымыз Қазақстан Республикасының азаматтығын ала алмай қалама деп алаңдаулы. Аудан орталығында қоғамдық қабылдау өткізген облыстық мәслихат депутаты Зәкіржан Күзеевтен көмек сұраған қандасымыздың жағдайымен тілшіміз таныстырады. Бұл кісі Надираның атасы Құрман ақын немересінің басындағы жағдайды ойласа, көзді жасқа көкірегі шерге толады. 2004-ші жылы Қытайдың Қорғас ауданынан жанұясымен 10 адам боп көшіп келген. Олардың арасында 1,5 жастағы Надира да бар еді. Сол кезде отбасының 9 мүшесін тіркеуге алған көші-қон полициясы нәрестеге келгенде бейғамдық танытқан. Ауғанбай Бейсен деген кісі, ей қарағым, анау немеремнің паспортын қалайша бермедің деп еді ғой. Аға, кейін 18-ге толғанды бірақ ала бересіз, бақырмек документтің бәрі толық міне болды деді. Надира тіркеуге алынбағанның зардабын енді тартып жатыр. Қытайдан алған төлқұжаты мен туу туралы куәлігі болса да, Қазақстанда құжатсыздар санатында. Соның кесірінен ауылдан аттап шыға алмайды. Бұл оқуда озат оқушыға оңайға тиіп жатқан жоқ. Талай пән олимпиадаларына құжаттың кесірінен қатыса алмай қалған. Әзір қызым жылап, ата маған неге осында бермеген? Оны мектептен сұрап жатыр. Ендегі дес алғаны да паспорт керек екен. Анаған малайын барсақ паспорт сұрайды. Мен бір жетім лақ сияқты оқ болады екен дейді. Отбасының үлкендері тіркеуге алынбаған қыздың мәселесін айтып, талай құзырлы органдардың есігін қаққан. Алайда құлақ салған ешкім болмапты. Мектепке жейін бардым. Болмайды мұнан дейді. Надира келес жылы 16-ға толады, яғни жеке куәлік алуы тиіс. Бірақ мынадай жағдаймен құжатқа қол жеткізуі мұң болғалы тұр. Немересін ойлап іш құсау болған Құрман ақын ата облыстық мәслихаттың депутаты Зәкіржан Күзеевтен жәрдем сұрады. Депутатпен бірге бізде аудандық ішкі істер бөліміне сұрау салдық. Сөйтсек, қолдағы бар құжат енді Надираның жеке басын куәландыруға жарамайды екен. Бірақ көші-қон полициясындағылар бұл мәселені шешуге қайта кіріспек. Оның барысын Зәкіржан Күзеев өз бақылауына алмақ. Мұхит Тоқтасын, Гүлназ Мұстафа, Ержан Дүйсен, Жетісу арнасы. Көксу ауданында елбасы жолдауын жергілікті халыққа түсіндіру мақсатында 10 үгіт-насихат тобы құрылған. Құрамда Нұр Отан партиясының және қоғамдық ұйым өкілдері, ақсақалдар алқасы және мемлекеттік қызметкерлер бар. Барлығы 64 адам. Осыған дейін 45 елді мекенде жиын өткізген жұмыс тобы бұл жолы тәртіп сақшыларымен кездесті. Басқосуда стратегиялық маңызды құжат жан-жақты талданып, кеңінен түсіндірілді. Жолдаудан туындайтын негізгі мақсат-міндеттер талқыланды. Әсіресе ақпараттық топ сыбайлас жемқорлықпен күрес заңының үстемдігі негізінде 9-шы бағыт жайлы барынша мол мағлұмат беруге тырысты. Үгіт насихат жұмысындағы биылғы бір өзгешелігіміз, көбінде біз халықты тыңдаймыз, халықтың ұсынысын, ойын, пікірін тыңдап, билікке жеткізіп, қайтайланып, биліктің тарапынан қолданған істерді, шараларды, жақсы істерді халыққа жеткізу. Екінші жағынан үгіт насихат ақпарат жұмыстарына халықты көрек тартып, халықты. Төртінші өнеркәсіптік революция дәуіріндегі медиацияның маңыздылығы. Осындай тақырыппен тіл сарайында дөңгелек үстел өтті. Шараға түрлі сала мамандары қатысты. Жиында медиация туралы заңға енгізілген өзгертулер мен толықтырулар талқыланды. Соның бірі енді медиаторларды кәсіби немесе кәсіби емес деп бөлмеу қарастырылған. Тек бір ғана атау – медиатор. Дауласқан қос тараптың ісін сотқа жеткізбей татуластырып бір келісімге келтіруді көздейді. Медиация желісін дамыту арқылы соттардың да жүктемесі азаяды дейді мамандар. Жалпы өңірімізде қазір 16 кәсіби және әкімдіктерде 300-ге жуық кәсіби емес медиатор тіркелген.
первую очередь, по моему мнению, связано с выступлением президента, потому что... Елбасы жыл сайынғы жолдауында кезгелген дау бейбет жолмен шешілу керектігін айтады. Билғы 4-ші өнеркәсіптік даму жолында да осы мәселе қамтылған. Сондықтан ойлайым, бітімгерлікке келуде медиаторлардың үлесі жоғары. Енді біз медиаторлар кәсіби және кәсіби емес деп бөлінбейміз. Бұл медиаторлардың жұмыстарын теңестіріп, қолайлы жағдай туғызады. Тұмаудан сақ болыңыздар. Чехияда аса қауіпті тұмау эпидемиясы салдарынан 50 адам қаза тапқан. Шартараптағы ақпараттар алдағы топтамада. Колумбия мен Венесуэла шекарасында қарулы қақтығыс болып, 5 сарбаз көз жұмды. Тағы 10-нан астамы жарақат алған. Әзірге белгілісі бұл шабуылды ұлттық азат ету әскердің мүшелері жасаған. Олар солтүстік Сантандер провинциясының Тибу және Салазар Делас Пальмас қалалар арасында әскерилердің көліктерін атқылаған. Естеріңізге сала кетсек, осыдан бір күн бұрын аталған ұйым елдегі заң шығарушы органға сайлау кезінде атысты тоқтатуға уәде берген. Алайда олар сөзден тайып, жағдайды ушықтыра түсті. Чехияда тұмау эпидемиясынан 50 адам қайтыс болды. Шаптаға созылған жұқпалы ауру салдарынан 200-ден аса тұрғын ауруханаларға жеткізілген. Дені егде жастағылар. Осы жағдайға байланысты емдеу мекемелерінде карантин жарияланды. Елдегі тұмау эпидемиясы әлі бірнеше аптаға созылады, дейді медицина мамандары. Естеріңізде болса, өткен жылы Чехияда тұмаудан 144 адам көз жұмған болатын. Үндістанның Андхра Прадеш штатына жақын маңдағы Курубур ауылының тұрғындарына пілдер шабуыл жасады. Салдарынан 56 жастағы фермер мерт болды. Жергілікті халық жабылып жүріп, әрең дегенде жабайы жануарларды елді мекеннен қуып шыққан. Олардың айтуынша, пілдер бұл аймаққа жиі шабуыл жасап тұрады екен. Ал орман шаруашылығы департаменті жағдайды бақылауға алып, қайтыс болған азаматтың отбасына 7,7 мың доллар өтемақы төлемек. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Камшат Мұхамеджан, Арайлым Арман, Жетісу телеарнасы. Алматы облысының мұғалімдеріне өрлеу біліктілікті арттыру ұлттық орталығының мамандары семинар-тренинг ұйымдастырды. Негізгі мақсат білім беру мазмұнын жаңартуды жүзеге асыруда, мұғалімнің кәсіби құзыреттілігін дамыту, әрі бәсекеге қабілеттілігін арттыруға бағытталған жаңа идеяларды іздеу. Осы орайда ұстаздар ой-пікірлерін айтып, жаңа бағдарлама аясында кездесетін түйткілдерді ортаға салды. Жұмыс жоспарлары мен жаңашылдық бағыттағы бастамалар талқыланды. Өйткені білім мазмұнын жаңарту кезеңіндегі мәселелерді анықтау және шешу басты міндет, дейді ұйымдастырушылар. Айта кетейік, семинарға Талдықорған Текелі қаласы және Қаратал ауданындағы орта мектеп мұғалімдері келіп қатысты. Мұндай шара алдағы уақытта да жалғаспақ. Оқушыларды белсенділігін арттыру үшін тиімді жолдармен ұйымдастыра білеміз. Оқушыларды жаңағы қоғамда алған білімін тиімді қолдануға жетелейміз. Яғни бұл бағдарлама біздің жаңағы мемлекетіміздің алға басуына ал келіп соғатына мен кәміл сенемін. Біз тек қана курс өтіп қоймай, осы курстары қарай толықтырып берілген мәліметтерді жетілдіру мақсатында курсаралық шаралар ұйымдастырамыз. Тақырыптың аясында, жаңартылған бағдарлама тақырыптарының аясында көптеген семинарлар ұйымдастырамыз, дөңгелек үстелдер өткізіледі және республика бойынша өзіміздің халықаралық деңгейде көптеген осы бағыттағы тәжірибені тарату мақсатында жұмыстар жүргізіліп жатыр. Талдықорғандық жас өнертапқыш бензинмен жұмыс істейтін моторлы араның көмегімен жүретін велосипед ойлап тапты. Никита Подубновтың бұл көлігімен аз дегенде 2 сағат жол жүруге болады. Ал оған 1 литр шамасында жанармай құйса жеткілікті. 20 жастағы азаматтың өнертабысын тілшіміз көріп қайтты. Никита ескі құсқы темір терсекті кәдеге жаратудың хас шебері. Бір-біріне қосып таңқаларлық дүниелерді ойлап табады. Алғашында ұсақ-түйек бұйымдарға әуестенген өнертапқыш, кейін келе адам қажетіне жарайтын техника құрастыруға көшкен. Соның бірі кәдімгі бензинмен істейтін моторлы араның көмегімен жүретін велосипед. Яғни араның моторын қос дөңгелекті көлікке орнатып, өздігінен жүретін етіп жасап шыққан. Я хотел себе скутер или мотоцикл. Мен скутер немесе мотоцикл алуды армандағанмын, бірақ оны сатып алу үшін ақшам жетпеді. Сол кезде әлеуметтік желіге кіріп, басқа да өнертапқыш жасаған заттарын көріп қызығушылығым артты. Жүздері сынып қалған араның моторын кәдеге жаратып, өздігінен жүретін велосипед жасауды ұйғардым. Бұл көлікке 1 литр ғана жанармай болса жеткілікті. Онымен кемінде 2 сағат жүруге болады. Ал бензин бітіп қалса, қамығудың қажеті жоқ. Ары қарай аяқтың күшімен айдап кете бересіз.
Никита жаңа дүниелерді ойлап табуда, досы Олегтің көмегіне жүгінет. Ол да талантты өнер тапқыш. Екеу бірігіп суды электролиз арқылы оттегіне және сутегіне бөлуге арналған құрылғы ойлап тапқан. Онысын текелдегі шақтыда тәжірбеден өткізбекші. Мы познакомились года 4 назад. Біздің доспо барласқанымызға 4 жылдан асты. Никита өте талантты, бастаған ісін аяқтамай тынбайтын жігіт. Көп ізденеді. Біздің бірлескен жобамызға көп күш салды. Тәжірибеден өтіп бәрі сәтті болса, құрылғыны видеоға түсіріп интернетке саламыз. Никитаның болашаққа құрған жоспары көп. Соның бірі алдағы уақытта араның моторын пайдаланып, байт деп аталатын шағын автокөлік құрастыру. Сол темір тұлпармен әлемді шарлап шығу. Мадина Берқызы, Айгерім Рымкешева, Ғабит Қабдырахман, Жетісу телеарнасы. Ертең 1 наурыз алғыс айту күні. 2016 жылы елбасы жарлығымен бұл мереке осы жылыда кең көлемде атап өтіледі. Облыстық Қазақстан халқы ассамблеясы төрағасының орынбасары Ғабит Тұрсынбайдың айтуынша, шара Қаратал ауданындағы қазақ халқына мың алғыс монументінен бастау алады. Онда митинг болып, жиылған жұрт өткен ғасырдың нәубет жылдарын еске алмақ. Сонымен қатар татулық бірлік бастау атты ел азаматтарының бір-біріне деген ілтипаты мен құрметін білдіретін мерекелік кеш достық үйінде жалғасады. Бұдан бөлек 19 аудан мен 3 қала аумағындағы ауылдарда түрлі шаралар өткізу жоспарланып отыр. Айта кету керек, алғыс айту күніне орай 20 ақпаннан бастап 10 күндік жарияланған болатын. Аясында 2000-нан аса адамның қатысуымен 300 шара ұйымдастырылған. Биылғы мерекелік шараларды біз 10 күн бұрын бастап, жалпы облыс аумағында 10 күндік шаралар жоспары жасалды. Қазір барлық аудан қалаларда осы алғыс айту күніне орайластырылып, тақырыптық сағаттар, мектептерде кездесулер, дөңгелек үстел басындағы кездесулер, жалпы этномәдени орталықтардың өзінде және аудандық мәдениет үйлерінде осындай мерекелік шаралар ұйымдастырылып өткізіліп жатыр. Алғыс айту күніне орай Текел қаласындағы қарттар үйінде мерекелік шара өтті. Оған облыстық ассамблея өнерпаздары мен Жетісу мемлекеттік университетінің білімгерлері қатысты. Қарияларды мерекемен құттықтап, концерттік бағдарламаларды ұсынды. Артынша сыйлықтар үлестіріп, қарттарға құрмет көрсетті. Көңілді шарадан жақындарының жылуын аңсаған жандардың жүздеріне шаттық ұялап, жандары жайланып қалды. Айта кетсе, қазіргі күні қарашаңырақта айналған мекемені 270-тен астам адам паналап отыр. Олардың тұрмыстық мәдени өмірлері мамандардың жіті қадағалауында. Ал бүгінгідей шаралар қарттарды қоғаммен бөліктемей тіршіліктегі асыл қазыналарымызды қадірлеу мақсатында жиі өткізіліп тұрады. Бүгінгі алғыс күніне келіп, көңілдерімізді көтеріп кеткендеріңе мың алғыс. Міне көңілімізді көтеріп, өлең айтып, би билеп, өзіміздің көңілімізді көтергендеріңе рахмет. Алғысымды көп менде. Көп алғыс айтам, көп мерекеде осы кездесе берейік. Осы алғыс айту күніне орай 20 ақпаннан бастап бірнеше шаралар кешені өткізіліп жатыр. Облыстық ассамблея тарапынан осы Текелі қаласында орналасқан қарттар үйіне біздің ассамблеяның шығармашылық ұжымдары келіп осындай сый ретінде тартып жатыр. Кәсібилік пен адамгершілік, мақсатты айқындау, елге тигізер пайдаң. Өңір жастары Smart Jetsu ашық алаңында осы тақырыпты талқылауға тырысты. Жаңа жобаның кезекті қонағы жас режиссер диалог сұхбат құрды. Ой пікірмен айтып, жетістікке жету жолдарымен бөлісті. Көксу ауданының тумасы Виталий бүгінде отандық киноиндустрияның дамытуға күш салып жүргендердің бірі. Тараз Побег, Побег Изаула, Келінка Сабина 2, Брат или брак секілді фильмдерді әрлеп өңдеуге атсалысқан білікті маман. Кездесу алаңында өз мамандығы туралы айтып, кәсібилік пен адамгершілік туралы әңгіме өрбітті. Өз өзімен жұмыс жасау алдағы 10-15 жылға құрған жоспарында да құлағдар етті. Жастарды қызықтырған сауалдарға жауап беріп, ұсыныстарын тыңдады. Айта кету керек, Smart Jetsu жобасы өткен жылы қолға алынған болатын. Онда Алматы облысының жетістікке жеткен тұлғалары келіп, өз тәжірибелерімен бөлісті. Биыл да бірнеше кездесу өткіземіз, дейді ұйымдастырушылар. Бүгінгі қонағымыз Виталий Бужан. Ол Қазақстандағы кино өндірісінде бірінші орында алады. Яғни ол колорист, оған дайын, мысалы, дайын күйде киноны алып келеді, бірақ ол өңделмеген болады да, яғни дейін соны жеткізетін сол Виталий Бужан. Яғни бүгінгі күні отандық кино өндірісінде өзінің көптеген адамдарын жинап жатқан, мысалы, «Брат или брак», басқа да комедиялық нұсқадағы фильмдардың барлығын осы Виталий Бужан өңдеп шығарады. Жа
Жамбыл ауданының Қарқаралы ауылында қазақ күресінен облыстық турнир өтті. Ұлттық спортымызды ұлықтаған жарыста 100-ге жуық балуан 9 салмақ түрі бойынша өз арасындағы мықтыларды анықтады. Бұл спорттық шара наурыз-сәуір айында жалауын желбіретін республикалық турнирге дайындық кезеңі саналады. Қарқаралы ауылының тұрғындары қазақ күресі десе ішкенасын жерге қояды. Арасында жарыс өткізіп, ұлттық өнерге жанашыр болып жүрген азаматтар да жетерлік. Солардың бірі Төлегетай Ақбауов. Мектепте директорлық қызметте жүріп, сапалы білім берумен бірге спорттың дамуына үлес қосты. Соның арқасында өңірден әлем және Азия чемпиондары мен жүлдегерлері көптеп шықты. Біз білім саласында емес, спорт саласында да бірге алып жүрдік. Біздің мектептің түлектері самбодан, қазақша күрестен бірнеше дүркін республиканың чемпионы, Азияның күміс жүлдегері, дүниежүзілік додада қола жүлдегері жүлде алған балалар бар. Міне сол балалардың арқасында солардың жаттықтырушысы, міне Қуанжан Құлпейісов деген халықаралық дәрежедегі төреші осы мектептің ұстазы. Қазақ күресі бәсекесіне Жетісу өңірінің аудан қалаларынан үздік деген жасөспірім балуандар жиналды. Барлығы да барын салған анық. Өйткені чемпион атанғандар сәуір айында Павлодарда өтетін жарысқа жолдама алады. Онда өңір намысын қорғамақ. Балалардың дайындықтары жақсы. Жақсы күрес өнерін көрсетіп отыр. Енді осындай жарыстардан ертең үлкен жарыстарға, додаға балалар шыңдалып шығады деп ойлаймын. Жас балуан Абылайхан Сариев 42 келі салмақ дәрежесінде өнер көрсетті. Осы ауылдың тумасы облыс және республикалық жарыстардан олжасыз қайтып көрмеген. Бұл жолы да барлық қарсыласын ұтып, жарыс жеңімпаз атанды. Самбо, дзюдо және қазақ күресін қатар меңгерген ол болашақта әлем чемпионы болсам дейді. Дзюдо, самбодан жақсы жетістіктерге жетемін деп ойлаймын. Қазақша күресті дамытуға көп үлесімді қосам. Қазақ күресі өзінің ережелерімен ұнайды және де өзінің жақсы әдістерімен ұнайды. Бұл жарыста жасөспірімдер үлкен тәжірибе жинай білді дейді мамандар. Облыстық турнир қорытындысы бойынша командалық есепте 4-6 алған Жамбыл ауданы бірінші орынды жеңіп алды. Екінші орын қарасайлықтарға бұйырса, Талғар ауданы мен Алматы қаласының балуандары жүлдегерлер қатарынан көрінді. Жарқын Нұрланұлы, Ербол Атантелев, Жетісу телеарнасы, Жамбыл ауданынан. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Аман сау болыңыздар.